ортамызда белгілі қазақ ғалымы, германист, филология ғылымдарының докторы, Абылайхан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің профессоры Рысалды Құсайын Тынышпайұлы. Саламатсыз ба? Сәлемет болыңыз. Біз үшін уақытыңызды арнап сұхбат беруіңізге келіскеніңіз үшін алдымен алғысымызды айтамыз. Рахмет, уақыт жоқ. Ал енді Құсайын Тынышпайұлы, Құсайын Тынышпайұлы, ең алғашқы сұрағымыз сіздің таңдаған мамандығыңызға қатысты болайын деп тұр. Бұл еңбек жолына қалай келдіңіз, сонымен бөліссеңіз? Әрине, бұл сұрақ тегінде кез келген адамға қойылатын сұрақ қой. Шын мәнінде мамандық таңдау ол адамның өміріндегі басты, өзінің өмірінің жолбасы сияқты. Мектепте оқып жүргенде мен ауылда қазақ мектебінде оқыдым. Сонда бізге неміс тілден сабақ беретін. Неміс тілі жеке пән ретінде берілетін. Онда ағылшын тілі әлі кіре қойған жоқ. Негізінде ол кезде неміс тілі бірінші шет тілі болып есептелді. Онымен бірге неміс тілінің өзінің бүткіл табиғат дегенде құрылысы, оның болмысы, оның категориялары жағынан келгенде, әсіресе фонетикалық жағынан келгенде, біздің қазақтың тілінің несіне ұқсастық жерлері де бар. Екі табиғат топтың тілдері болғанмен де сонда бір ұқсастықтың бар байқалатын сияқты болды ма, соны әмбі негізгі шет тілі болғаннан кейін осы немістің тілін оқи бастадық. Сізді сол сұрақ қызықтырды, содан кейін сіз немістің тілін үйрену керек болды. Оның артында енді кейін осы институттың шетел тілдер, Алматының шетел тілдер институтында немістің тілі бірінші орында тұрды, екінші орында ағылшын тілі, содан кейін француз тілі болды. Осы үш тіл негізгі бағыты болды да, бізде негізінде Қазақстанда көпшілік мектептерде болсын, институттарда болсын неміс тілі тұрды. Ол да бір фактор ғой әйтеуір, шынына келгенде. Сонымен сол шетел тілдері институтының дайындық бөлімі ашылды, хабарландыру болды. Онда сол оқуға түсу үшін сол дайындық бөлімінен өту керек екендігіне түсіндім де, сол дайындық бөліміне келіп оқыдым. Сонда немістің тілінің болмысына алғашқы тиянақты негізгі білімді сонда алдым. Сол заманда туындаған сұраныспен де байланыстырасыз? Иә, сол сұранысқа да байланысты. Енді мұғалім мамандығы адамнан тек үлкен білімді ғана емес, сонымен бірге рухани күшті, шыдамдылықты және тіпті батылдықты талап ететінін білеміз. Осы арада туындайтын бір сұрағымыз, мұғалім ретінде алғашқы тәжірибеңіз қандай болды? Еңбек жолыңыздағы ең алғашқы естеліктеріңіз қандай? Енді әр адам жас маман өзінің мамандығы бойынша еңбегін бастағанда әрине әртүрлі проблемалар тұратын белгілі. Ең бірінші білімің тиянақты болып, соны еркін меңгерсең, алғашқы аудиториямен кездескенде ол әрқашанда өзі үлкен тиянақты кәдімгі тұғыр болады. Сол әрине тәжірибесі жоқ адамға бұл оңай түспейді. Бірақ дегенмен де сол жаңағы психологиялық адам жағдайын әрине игеруге тура келеді. Ондайды барымызды басымыздан өткіздік. Алғашқы қадам деген сол оңайлықпен басталмайды.
аудиторияға кіріп, оны алғашқы сабақтың өзінен бастап бізде әдет бойынша, тәртіп бойынша сол тілден басталу керек. Қазақ аудиторияда қазақша бастағаннан гөрі сол шет тілінде бастау өзі бір әдетке айналған кез болатын. Содан енді ақырындап аудиториямен жақынырақ танысқан сайын, соның кейін оқушы студенттердің мына білуге деген құштарлығын көргенде әрине жеңілірек, адам өзін жеңілірек сезінеді екен, еркінірек. Соның алғашқы қадам сонан бастаса, сол еңбек жолы жақсы басылатынын байқадым. Сол кезде сезіндім, еркіндік жақсы екен. Онда өзіңнің білетініңді түсіндіруге еркін болған жақсы, қысылғаннан гөрі. Әрине қысылыстар болады ғой алғашқы мамандықта. Ол кезде енді көбінесе мына неміс тілі бірінші болғаннан кейін оқушыларда бізде студенттер көбірек болды. Әртүрлі өзіміздің елдің әртүрлі жерлерінен келген соғқыштар жастармен жұмыс бастау әрине қызықты да, екінші жағынан жеңіл шаруа жұмыс емес екені белгілі. Енді сол бастау барысында сіздің жадыңызда қалып қалған шәкірттеріңіз бар ма? Әрине, менің алғашқы шәкірттерім солармен бірге курс бойынша жаңағы олды 5 жылдық болатын. Мен де группамда негізінде қыздар қазақ мектебін бітірген, сонымен бірге орыс мектебін бітіріп келген қыздар болды. Алғашқы солардың ішінде әсіресе мына орыс мектебін бітіріп келген қыздарымыз еркін, ашық, сұрақтарында қысылмай ашық білгісі келіп қойған кезде оғанда дұрыстап жауап қанағаттандыру ең бір маңызды шаруа екендігі белгілі болды. Менің алғашқы студенттерімнің ішінде кейін сол ары қарай бірінші курстан кейін 4 курсты, 5 курсты бітіріп, кейін өздері де университеттерде сабақ беретін дәрежеге жететін өзінің шәкірттерім бар. Оның ішінде енді Букетова деген шәкіртім болды. Сол 2 шәкірттердің ішінде өте Нұрсұлу Букетова өте талантты да, белсенді, ашық. Сол менен кәдімгі кейбір күрделі грамматикалық мәселелерді, лексикалық мәселелерді талдағанда соның қағып алу мінезі әсер етті. И аудиторияға да. Сонымен өзі аудитория 10 шақты, 15 шақты студенттер болады әр группада. Соларға жаңағы группаның ішіндегі белсендісі қандай болса сол әсер етеді екен. Олардың жаңағы қойған сұрақтары, соның кейін айтқаныңды қағып алатын нелердің барлығы аудиторияға да әсер етеді. Бірінші алғашқы студенттерім жақсы болды. Бір белсенді, ашық, тез қағып алатын, сол маған үлкен негіз болды, жеңілдік те болды. Соның кейін ашық жарқын еркіндікте болған жұмыстардың барлығы біздің бірге арнайы тілді, олардың тілін дамытуға үлкен септігін тигізді. Қандай керемет, яғни ондай студенттер тек қана өздерін алға тартпайды,
окутушы, яғни мұғалімнің өзіне де қазіргі тілмен айтқанда мотивация Иә, береді. әрине, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Ал біздің білуімізше, сіз бірталай жылдары мәдениетаралық коммуникация теориясы мен тәжірибесі кафедрасының, содан соң жоғары оқу орнына кейінгі білім бөлімі кафедрасының меңгерушісі болып жұмыс жасағансыз, және факультет деканы болғансыз. Сондағы енді қалай ойлайсыз, басшылық ету қиынырақ па, немесе мұғалім болып студенттермен жұмыс жасау қиынырақ па? Бұл екеуі қайсысы қиын деп айту, ажырату оңай емес. Әр нәрсенің өзінің ауқымы бар, тереңдігі бар, қажеттілігі бар. Сол ортада соған байланысты. Өзің істеп жүрген ортаңда, мысалы, жаңа өзің айтып отырған дәрежелер, ол негізгі осы оқу орнының структурасы. Енді біз жас мұғалім болып бастадық. Жай мұғалімнен бастап, содан кейін аға мұғалім дәрежесіне жету, ол кәдімгі өзінің білімнің толықтығы, содан кейін тәжірибесінің қалыптасуына байланысты ол өзі өсіп отырады. Ал енді декан болу деген ол мына бүткіл бір коллективті жетекшілік жасау үшін әрине бірінші өз мамандығыңды жақсы меңгергенге байланысты. Соған байланысты соның болмысы, табиғаты, талабына сәйкес келу үшін солардың барлығын ыждағаттап меңгеру керек. Сонымен бірге ең басты нәрсе адамдарменен қарым-қатынасты қалыптастыру. Біз бәріміз ұстаздармыз, сондықтан бізге мұндай жағдайға келгенде коллективті жұмыс жасау, ол бір жағынан қиын деп айтуға болмайды. Өйткені біз бәріміз әріптеспіз, бір деңгейде келгеннен кейін. Ал енді оның жеке кәдімгі сол коллективтегі жұмысты ұйымдастырып, оны алға бастыру мәселесіне келгенде, әр мүшесіменен жақсы қарым-қатынаста болу өте маңызды нәрсе. Өйткені сол әріптестеріңменен түсіністікпенен, бір-біріңе ыждақаттылықпен, инабаттылықпен жұмыс жасасаң, біздің педагогтар әрқашанда өз деңгейінде. Сондықтан, мысалы, мен бір қиындықтар, анандай проблемаларды кездестірген жоқпын. Өйткені бәріміздің алдымызға қойған мақсатымыз бір, ұмтылатын табыстарымыз, не табыстарға жетеміз деген мақсатты бір міндетте бір болғандықтан келісе отырып адами арасындағы қарым-қатынасты кәдімгі сыйластықпенен істеген жұмыс әрқашанда өнімді болады. Өмірі олайғы бір керіс немесе басқа бір тартыс деген мәселе болып көрген жоқ. Өйткені мен ондайға өзі табиғатында жоқ сияқты еді. Коллективіміз өте бірге істейтін әріптестеріміз жоғары деңгейде болды әрқашанда. Менде қазақ тілі болғаннан кейін маған ол қиындық кәдімгідей табиғи құбылыс, табиғи негіз сияқты болғандықтан игеру қиындық тудыра қойған жоқ. Мысалға, өзімнің ана тілім қазақ тілі болса, қасымда мысалға ана тілі, орыс тілі студент бар дейді. Екеумізді салыстыра отырсақ, мысалға, қайсымызға оңайырақ болатын еді? Қазақ тілі бірінші тіл болған оқушыға ма, немесе орыс тілі ма? Енді бұл әртүрлі. Ең бірінші сол студенттің өзінің несіне байланысты, мүмкіншілігіне байланысты тілді игеру.
тілге қызығушылық білдіріп келген адамға бәрі де жаңа ыңғайлы дұрыс болып келеді. Егер тілді сол таңдап осыны меңгерейінші деп келген біздің студенттердің көбісі алдын ала мектептен алғашқы қадамдарын жасап білімін алып келеді ғой. Ал енді бұларға келгенде соны ары қарай жалғастырып жетілдіру ол осы мына жоғарғы оқу орнының негізгі өзі ісі де сол бағдарда ежеттік білдіруге жеткізу, тілді жетік меңгеруге. Мысалы, жаңа айтып кеттім, неміс тілінің грамматикасы күрделі. Егер өздерің қазақ тілінің грамматикасын естеріңе түсірсеңдер, мысалы, синтакстың өзі жай сөйлем, құрмалас сөйлем, сабақтас, соңген аралас құрмалас сөйлем дегендер бар. Сабақтас, салалас, аралас, тура осындай структура немістің тілінде де. Соның кейін мына дыбысталу жағына келгенде қазақтың тілінің дыбысталуын фонетикасы, неміс тілінің фонетикасы ол герман тілдерінің ішіндегі бір өзіндік болмысы бар. Қазақтың тілінде сондай. Мысалы, ағылшын тілінде дыбысталу әрқашанда бір жұмсағырақ сияқты көрінгендей болады. Ал немістің тілі кәдімгідей осы бір қалыпты кәдімгі ерекшелігімен бар. Осы ерекшелік жағынан бір-біріне ұқсастықта да бар сияқты болып көрінді расында. Халықтың арасында бір стереотип бар ғой, неміс тілі өте бір дыбысты, дауысты тілде. Қатал айтады деп. Тіпті грубый дегенде де айтып қалады. Көбінесе. Олай емес. Ұрсып жатқан сияқтысын деп солай сөйлейді ондай. Жоқ, олай емес. Бір сұрақ қойсақ бола ма? Сізді германист дейді ғой? Германисттің қазақша аудармасы қалай ғой? Германист болып қалады. Германист қой, ол өйткені герман деген ол мына неміс тілде мамандықтың бағдары. Ал енді өзіңіз айта кетсеңіз, қай тілді таңдаймын деп ойланып жүрген студенттерге неміс тілінің ерекшелігі? Неміс тілінің ерекшелігі мына өзінің бүткіл грамматикалық құрылысы, лексикалық жаңағы байлығы жағына келгенде, жаңа жоғарыда айтып кеттім ғой, маған қазақ тіліне сәйкес келетіндей көрінді. Бұл бірінші бір түрткі болған жағдай. Өйткені дыбыстық фонетикалық жағына келгенде расында да өзі солай. Ал грамматикалық жағына келгенде неміс тілінің грамматикасы күрделі сияқты болып көрінеді. Мысалы, бізде 7 септік болатын болса, оларда 4 септік бар. Ал шақтық формаларға келгенде ол бәр тілде бірдей, бірақ оның жасалу жолдары мына келгенде қазақ тілі мен неміс тілінің тағы бір ұқсас қасиеттері бар. Ол да енді мүмкін бұлай индивидуальный менің ойым шығар, бірақ дегенменен сол немістің тілінің ерекшеліктері де бір жағына қызықтырды. Мына грамматикалық құрылыстарын меңгеру, игеру мәселесі. Екінші жағынан енді өзіміз енді біліп жүреміз, олардың жазушыларының мысалы бізде Абай, Құнанбаевтың шығармаларын қазақтың тілінде оқып, қазақтың өзінің бір төл табиғи қазынасы сияқты деп есептейтін болса, оларда мысалы онда да жазушылардың ішіндегі Шеллер деген жазушыларда соның өздерінің шығармаларымен қарап отырғанда, мүмкін менің өзімнің жеке ойым шығар, бір табиғи несі бар, ұқсастықтары бар. Бұл да мотивацияға жататын шығар мүмкін. Әрине. Қандай керемет. Ал адамның өзіне өзі өмір бойы қоятын және оған әрдайым жауап іздейтін санаулы сұрақтары болады екен. Біз болашақ мұғалімдерді даярлау мамандығын білімгерлері үшін сол мәңгі сұрақтардың бірі де бірегейі мұғалім деген кім деген сұрақ екен. Оқу барысында кейбір сәттерде өзіне өзін күмәндану,
сенімсіздік таныту кездері болады бізде мысалға. Сол үшін ұстаздыққа білімге енді ғана жол ашылып келе жатқан болашақ әріптестеріңізге, яғни бізге осы бейнетаспаны көретін студенттерге айтатын қандай кеңесіңіз бар? Ол расында да жай сұрақ емес. Болашақ мамандықты таңдағанда ұстаздықты таңдағаннан кейін бұл білімділікті қажет етеді ең бірінші. Өзіңнің пәніңді түбегейлі терең білмей, сол пәннен ертеңгі күні ұстаз болу оңай нәрсе емес. Сондықтан қандай жағдайда болсын өзі білімділік керек қой. Ал бірақ енді мына ұстаздыққа келгенде, мысалы мен осы тілдің маманы болам деп таңдайтын болатын болса, мен айтар едім бірінші, өзіңнің тіліңнің сол грамматикасын жақсылап меңгерген жөн. Сол кезде өзіңнің тіліңнің табиғатын терең сезген сайын, соған енді ұқсас, мысалы жаңағы өзінің табиғаты күрделі немістің тілінде, мысалы маған бір ылғи аналогия сияқты, бір-біріне ұқсап кететін жерлері, күрделілігі, соның кейін айтылу, фонетикалық құрылысы жағынан келгенде, оларда мысалы деген дыбыс бар. Деген дыбыс бар. Бұлар ұқсас бір-біріне. Бірақ енді екеуінің табиғи айырмашылығы қазақтың тілінде жұмсағырақ көрінеді, немістің тілінде кішкене қатаңырақ сияқты көрінеді. Бірақ дегенмен де табиғаты олардың тілдік жүйеде бірдей. Бұл арасында да маған үлкен өзі бір жеңілдік туғызғандай болды немістің үйренуі. Енді оған тағы да мотивациялар бар ғой, мысалы жазушылардың еңбектерінің тереңірек танысқан сайын олардың атақты жазушыларының сондағы сол сияқты өзіміздің қазақ тілінің белгілі атақты жазушылармен салыстыруға тура келеді. Өзінен өзі қаншалықты біздің қазақтың менталитеті, мәдениеті, пайымы қандай екендігі өзінен өзі іштей салғастыруға тура келеді. Бұл жағынан келгенде де өзі ол үлкен бір мотивация, соны білсем деген сияқты. Енді арасында немістің тілі күрделі. Мысалға, ол уақыттарда заманға сай талаптар болды дейсіз ғой, сұраныстар, яғни неміс тіліне. Неміс тілімен қатар мысалға француз тілі де болды ғой. Сізге француз тілі ұнамады ма? Жоқ, бұл арада ұнаған да емес. Мен ол жағын өзі тіпті ойлаған да жоқпын. Енді бәріміз қатар оқыдық, 3 жылде аралас жүрдік. Әрине француз тілінің өзінің ерекшелігі бар бір. Икемді сондай тілінің ерекшелігі бар. Ағылшын тілінің өзінің ерекшелігі бар. Немістің тілінің бұлай болмысы фонетикалық жағынан қазақ тілінің фонетикалық өзінің ерекшеліктеріне қарай кішкене ұқсастықтар да бар. Біз аудиторияда үйретеміз ғой. Бізде қазір жол ашылды. Сол мемлекеттерге барып, солардың университеттерінде стажировкадан немесе басқадан өту, бұл өте маңызды нәрсе. Мысалы, менің басымда да болды, немістің тілін меңгеріп, біраз жұмыс жасағаннан кейін, мен Гамбургта болдым, Берлин университетінде болдым, сонда аудиторияда жаңағы өзінің тіліңді жетілдіре түсу бір жағынан, екінші жағынан сол тіл арқылы халықтың мәдениеті мен несін меңгеру, ол өте пайдалы ондай нәрселер. Сондықтан мына стажировканы біздің университетте қазір кеңінен жол ашып дамытып келе жатыр ғой. Соғысымен жұмыс жасаған жақсы.
тек қана алдыға даму дейсіз ғой, иә? Даму тек қана ұмтылу алға қарай. Bir жерде тоқтап қала алмайсың. Өмір бәрі оған жағдай бермейді. Иә. Ал сізге көп рахмет. Қайтадан сізге өзіңіздің уақытыңызды бөліп, сізге мүмкіндік бергеніңізге. Сол. Өздеріңе де рахмет. Енді осындай қызығушылық танытып отырғандарың, бұл деген өздерінің дамуы үшін де өте қажет нәрсе. Әрине сіздің Жолдар берген болсын әрқашан. рахмет көп. Сіздің берген сұхбатыңыз ойлаймын барша көрермендерге осы бейнетаспаны көретін бір мотивация болады деп. Рахмет. Рахмет.